Бүгін Шымкентте жоғары медициналық колледж студенттері Pfizer вакцинасын салдырды. Болашақ мамандар екпе салдыру үшін бүгін нөмірі бірінші қалалық емханаға жиналды. Вакцинадан бұрын жеткіншектер жазбаша сауалнама толтырып, дәрігердің арнайы тексеруінен өтті. Қаладағы вакцинациялау жұмыстарын әріптесім Мақпал Рыспаева айтып береді. Қалада вакцинациялау жұмыстары қызу жүргізілуде. Екпені енді студенттер ала бастады. Бүгінге дейін Шымкент жоғары медициналық колледжінен 376 студент алған. Олардың барлығына Pfizer вакцинасы салынған. Жадыра Әуезова осыдан 20 шақты күн бұрын екпенің бірінші компонентін алған. Ешқандай жанама әсер байқалмапты. Ауруды жеңу үшін барлығымыз осы вакцинаны алуымыз керек. Келесер беру отқан жоқ қазір. Өзіркімен екінші вакцинасына келіп тұрмын, Pfizer. Айта кетейік, 15-ші қарашадан бері қалада Pfizer екпесін 10325 адам алған. Оның дені 12-18 жастағы жасөспірімдер. Қалғаны емізулі аналар дейді дәрігерлер. 3000-ға тарта тұрғын осыған дейін вакцинаның екінші компонентін алып үлгерген. Бүгін таңда біздің емханада 3969 адам жоспарланған. Осы вакцинаны алуға 426 адам бірінші компонентін алды. Бұлардың ішінде жаңа жүкті әйелдер мен емізулі аналар 50-ден асады, қалғандары бізде жасөспірім балалар алып жатыр. Осы таңға дейін алған вакцина алған адамдардың ішінде ешқайсында бір аллергиялық реакциялар немесе ауыр асқынулар тіркелген жоқ. Барлығының жағдайы өте жақсы. Ақ халаттылар вакцинадан кейін реакциялардың пайда болуына қатысты шағымдар тіркелген жоқ дейді. Айта кетейік, қалаға Pfizer екпесінің 46800 дозасы жеткізілген. Мақпал Рыспаева, Рулан Рүстем, Лола Розметова, жаңалықтар.